сәлеметсіздер ме менің есімім іңкәрім қызылорда қаласынан боламын жолдасым дәл қазіргі кезде қамауда отыр жолдасым құдайбергенов қазбек ақболатович 1988 мың тоғыз жүз сексен бейбіт митингке барғаны үшін қамалып отыр данный момент ә, үйден е, бірінші тоғызыншы қаңтар күні үйден алып кетті Амонның 15 бес он шақты адамдары келіп үйден бала шағаларымызды шошытып сөйтіп алып кетті шорти футболкамен алып кетті не аяқ киім кигіздірген жоқ не үстіне киім кигіздірген жоқ жалаң аяқ үйден алып кетті сол кезде ә, енем шырылдап баламды босатындар, не үшін қамап неге түсіндірмейсіңдер деп айтып жатырған кезінде сіз араласпаңыз деп стенаға тақап тұрып ә, басына мылтық жаңағы пистолетін тақап тұрды ішінде ә, үш гражданский киген адамдар келді өздерін таныстырған жоқ корточкаларын көрсеткен жоқ 15 бес он жеті шақты қастарында ә, амондарымен үйдің бәрін ақтарып ә, киім кешектерін іздеп сөйтіп ә, балдарымыздың көзінше жылатып балдарымызды шошытып алып кетті ә, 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 күйеуімнің қасына қайнағамды алып кетті Қайнағам екінші топ ә, мүгедек тұғын ә, екінші топ мүгедек больницада жатады арасында емделіп айын жылына екі сол кісіні де алып кетті өзі ауырып жүрген адамда ішіне апарып ұрған ол кісі зорға әйтеуір қазір жүр не дұрыс неғымай қалды ә, ал жолдасымды сол күні апарып қамап тастады ә, бізді жо, жолатқан жоқ үкіметтен берілген адвокат жо, бізді жолатқан жоқ келмеңіздер бұл жерге жақындамаңыздар говд жаққа қарай говд жаққа жақындайтатын болсаңыздар ә, күйеуіңізге жолдасыңызға қиын болады іздеуі ә, бар деп тиісе береді деп сөйтіп бізді жақындатпады говд ға қарай ә, содан ұм, ешқандай хабарын ала алмай не киім кешектерін бере алмай жүрдік ішінде ә, шортик футболкамен неше күн жатқан ұрған соққан Ә, тоққа да салған басына пакеттеге те кигізіпті суға да тұншықтырыпты неше күн ұрып көзін бүйтіп ісіртіп тастаған қанталатып содан әлі күнге жүр әлі күнге дейін тасып жүрмін жаңағы бүйрегім бауырым ауырады дейді асқазаным ауырады дейді ә, ұрып ұрып жатқан кезде ә, айтқан еще жаңағы мынау өлмейді екен деп айтып кеп сүйреп камерасына кеп тастап сөйткен ә, сол кезде біздің ә, ең басындағы ә, тергеушіміз сәкен мұхитдин деген жігіт ол ә, жігіт ұрып соғып сол антикорға біз арыз түсірдік ә, ұрып соғып бес алты парақты қойып алдына қол қойып бер деп қолын қойдыртып алған ұрып соғып уже болғаннан кейін күйеуім даже өзі өліп бара жатырмын дегенсін қол қойып берген қасында адвокатымыз үкіметтен берілген адвокатымыз азат деген жігіт қасында тұрған сол кезде бес параққа қол қойып жатқан кезінде содан ә, біз 15 бес күндей ма көре алмадық жолдасымды мен кіре алмадым ішке сөйтіп өзіміз бөлек адвокат жалдадық өзіміздің ақымызға сөйтіп жалдап сол кісінің арқасында кіріп ішіне жолдасымды көріп киімдерін апарып беріп тамағын апарып беріп сөйттім одан кейін куәгерлер іздеу керек болды бізге куәгерлер іздеу ол кезде бізді менің жолдасымды тоқсан тоғызыншы баптың екінші бөлігімен және екі жүз жетпіс екінші баптың екінші бөлігімен қамап ұстап отырған болатын тұғын кейіннен екі айға созып санкция бергеннен кейін тағы үш жүз ә, екі ай өтіп кеткеннен кейін санкциясы біткеннен кейін үшінші айға созған кезінде үш жүз сексенінші баптың үшінші ә, төртінші тармағы үшінші тармағы или төртінші тармағын қосты солдатты ұрған деп содан үшінші ай өткеннен кейін төртінші айға тағы созылған кезде ә, терроризм біліп тұр кеше төртінші айға қосылған кезде март айында екі жүз елу бестің төртінші бөлігін қосты үйде обыск болды обыск болған кезде жолдасымды алып кеткеннен үш күннен кейін келіп обыск жасады ештеңе тапқан жоқ ол туралы менде де видео дәлелім бар өзімнің ол кісілер өздерінің камераларымен келіп бәрін іздеп қарады ешқандай не бір түйір оқ тапқан жоқ енді менде сұрақ не үшін терроризмді қойып тұр қандай дәлелі бар мен түсіне алмадым не қолында бір мылтық болмаған бір ә, жаңа қалтасынан бір оқ табылмаған неге өйтіп терроризмді қойып тұр мен сол түсінбей тұрғаным сосын ә, мен ә, жаңағы неге бардым сол оқиға болған жерге бардым барған барған кезімде жаң, аралап жүрдім сол жерде студенттер ә, студенттердің жатақханасы бар заправка бар сол нұрсұлтан көшесінің бойында нұрсұлтан назарбаев көшесінің бойында сол жерде ә, заправкаге бардым заправкаге барсам біздегі дәлел видео жаңағы ә, январь айында түсірілген видеоны бізден двд алып кетті дейді және де студенттерден сұрасам барлығы айтады бізде соткамызде видео болды біз түсірдік бірақ оның барлығын двд ның адамдары аралап жүріп бәрін жойғызып тастады келе бізге деп сүйдеді. сосын студент жаңағы ғалымдар үйі бар сол жерде ғалымдар үйіне барып тоже жаңағы видеосын сұрап едік видеосын ә, двд ның адамдары алып кетті деді міне енді бұл жерде бізге қалдырып тұрған ешқандай видео дәлел жоқ өздеріне керекті видео дәлелдерін көрсетіп тұр да біз видео дәлел іздейік десек біздің кінәсіз екенімізді дәлелдейік деп не алсақ, ешқандай видео таба алмай тұрмыз барлығын жойдыртып тастаған тек қана өздеріне керекті жаңағы менің жолдасым камазды айдап бұрылып келген разворот жасаған видеосын ғана көрсетеді оның бір жақ қапталынан ғана түсірілген видеоны көрсетеді оның астында не салдат жатырған жоқ ол туралы видео ешқандай жоқ салдаттың нақты менің жолдасым өлтірілген туралы қолдарында ешқандай дәлел тықтан кеше ісімізді прокуратураға жіберген кезде сол 99 тоғыздың екінші бөлігін алып тастады о баста қойылған нені бапты қазір енді екі жүз елу бес екі жүз елу бестің төртінші тармағымен және де екі жүз жетпіс екінің екінші тармағымен және де үш жүз сексенінші баптың бірінші екінші үшінші төртінші тармақтарымен қамауда ұсталып отыр жақын аралықта сот болады соттың қандай шешім жасап беретінін мен білмеймін және де біз антикорға арыз тастадық ә, менің жолдасымның ұрып соғылып жәбір көргенін ә, пытка болғанын туралы антикорға арыз жаздық қазір антикорда тергеу ісі жүріп жатыр ә, сәкен мұхитдиннің үстінен де жаңағы үкіметтен берілген азат деген адвокаттың үстінен де іс жүргізіліп жатыр осы тұрғанда енді жақын арада сот болады менің уайымым сотта қандай шешім шығарып береді мына тармақтар енді баптар өте ауыр баптар қойып тұрған мен нестерімді білмей отырмын шынымды айтсам өзіміздің үш бөпеміз бар Үм. өзім инвалидпін онкологиямен емделіп жүрмін не оған беретін ақшам да ештеңем де жоқ асырап отырған тек жолдасым ғана тұғын қазір осы тұрғанда жарасыздыққа күтсіп отырмын жақын аралықта сотты болады қандай шешім шығарып беретінін де білмеймін Ә, сол ә, неде аралап жүргенімде студенттерден сұрағанда көп сайтты солдатты өздерінің салдаттары басып кетті өздерінің адамдары өздерінің солдаттарын басып алды деп айтты оны ә, мен жолдасымның суретін көрсетіп жүріп тұрып айттым сол кезде ө, бұл кісі басқан жоқ кәдімгі военный киім киген салдаттың өзі артқа беріп жатырған кезде камазбен басып алды деді енді ол дәлел бізде ондай видео жоқ ө, ондай видеоның барлығын болған кезінде бірақ өшіртіп тастаған двд ның адамдары жүріп енді бізде оларға көрсететін сотта көрсететін өзімізге айғақ таба отыр куәгерлерге айтсақ куәгерлік етіңіздерші сотқа барыңыздаршы десек қорқат барлығы сотқа баруға студенттер көрген көбінесе студенттер қорқып тұр барып айтуға ұм, бізде қамап тастайды деп ал ә, жаңағы